Сәлем достар, біз бүгін сіздерменен regular and irregular verbs тақырыбын өтетін боламыз. Жалпы verbs дегеніміз ағылшын тіліне аударғанда етістіктер, яғни іс-әрекет. Тұру, жату, сөйлеу, ұйықтау, тамақ ішу, осының бәрі іс-әрекеттер. Сол іс-әрекеттер екіге бөлінеді екен. Дұрыс, regular, irregular бұрыс етістік болып. Бұлар көбіне past simple, present perfect, past perfect шақтарында кездеседі. Біз қазір шақтарды өтіп жатырмыз ғой. Сол өтіп жатқан шақтарға осы етістіктер өте көп қолданылады. Алдағы уақыттарда бізде past perfect тақырыптары келеді. Сол кезде бізге осы irregular verbs қажет болады. Ал енді осылардың екеуінің айырмашылықтарын үйренетін болсақ, бірінші regular verbs, ол қалай жасалады? Regular verbs, яғни дұрыс етістік, ed жалғау арқылы жалғанады екен. Кез келген етістікті аламыз да, кез келген етістік дегенде именно regular verbsке қатысты етістік. Ал irregular verbs'тің өзіндік ережелері бар. Бұрыс етістіктің кестесі бар. Ал енді regular verbs'тің, яғни дұрыс етістіктерге қарайтын болсақ, look, кәдімгі қарау етістігі, looked, қарады. Яғни бұл өткен шаққа ауыстырғанда past simple немесе present perfect, past perfect, яғни үшінші формаға ауыстырғанда looked, яғни өткен шағы looked болады. Paint, сурет салу, бұл көбіне осы шақта қолданылса, painted, сурет салды, өткен шаққа қолданылады. Бұлар енді екінші форма, үшінші формаға да кете береді. Call, хабарласу, called, хабарласты. Ал егер тағы да regular verb'тің жасалу жолының бірі, егер оқылмайтын и әріпі келсе, онда тек D жалғау жалғанады екен. ed емес, тек қана D. Қалай? Мысалы үшін improve. И әріпіне аяқталып тұр, бірақ біз и әріпін оқымаймыз. Осындай жағдайда тек D әріпі қолданылады екен. Improved. Improve жақсару, жақсарту, ал improved жақсарды. Like к-мен аяқталып тұр. Ұнату, liked, ұнатты, өткен шақта. Немесе perfect формасында. Ал егер де етістік y әріпіне аяқталса, алдыңғы әріпі дауыссыз болса, онда I, ed болып ауысып кетеді екен. Мысалы, cry, cried. Көрдіңіздер ме? I әріпі, y әріпі жоқ болып, орнына I, ed болып жалғанып кетеді. Try, tried. Ал егер дәл осылай y әріпіне аяқталып, бірақ y әріпінен алдыңғы әріпі дауысты болса, мысалы үшін stay, y әріпінің алдындағы әріп дауысты, әріпі. Онда ол өзгеріссіз ed болып қалады екен. Stayed, көрдіңіздер ме? Алдыңғыдағыдай I, ed жалғанған жоқ, жай ғана stayed болып қалды. Play, played. Міне осындай ережелері бар. Бұл regular форманың нақты ережелері. Ал егер енді irregular verbs, бұрыс етістіктер. Бұлар қатып қалған ереже бар бұған. Интернетті ашып қарасаңыз да, YouTube-та ашып қарасаңыз да, irregular verbs десеңіз, алдарыңыздан ешқандай өзгермейтін, ешқашанда басқа формаға ауыспайтын кесте шығады алдыңыздан. Соны жаттап алсаңыздар болады. Қараңыздар. B1 бірінші етістік, инфинитив деп аталады көбіне. B, мысал үшін. Бұл жерде болу етістігі. Өткен шақта was, ал енді perfect үшінші формада been болып ауысады екен. Бұл ереже. Become, became, become. Көрдіңіздер ме? Үш түрлі форманы, үш түрлі дыбысты алуды айтады. Болу етістігі. Енді бұл
бір нәрсеге болу, мысалы үшін мұғалім болу деген сияқты, бір жетістікке жету деген мағынаны білдіреді. Begin, began, бастау. Дәл осылай кете береді. Buy, bought. Біз бұны қай кезде қолданатынымызды айттым, Бірінші формасы ол кәдімгі present simple'да қолданылады. Екінші формасы past simple'да қолданылады. Мына bought деген, мысалы, сатып алу деген формасы. Ал үшінші формасы perfect формасында қолданылады. Көбіне ол present perfect, past perfect шақтарында келеді екен. Алдағы уақытта оларды біз өтетін боламыз. Міне, тағы да алдарыңызға irregular verbs, яғни бұрыс етістіктер, бұлар өзі өте көп, 100-ден асады ағылшын тілінде. Сіздерге ең қажетті формалары осылар. Тағы да өте көп. Бұлардың сандары тым көп. Оларды жаттап алу керек. Ал егерде кейде рұқсат береді көруге, қарауға, мысалға емтихандарда деген сияқты. Осылай, достар. Осы ережелерді жаттап алыңыздар. Осы етістіктер өте маңызды етістіктер болып саналады. Бұларды білу ағылшын тілі деңгейіңізді жоғарылатады. Жалпы осы келесі грамматикалық сабақ бізде past simple'дың екінші формасы, яғни past simple осы regular and irregular формалары арқылы қалай жасалынады екен. Өткенде біз was, were формасы, яғни көмекші етістік арқылы жасалған үйренсек, келесі жолы regular and irregular формалары арқылы қалай жасалатынын біз үйренетін боламыз. Каналыма тіркеле кетіңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.